Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздермен алдыңғы сабағымызда уәде еткенде шарфты тоқып үйренетін боламыз. Шарфтың тоқылуы өте оңай. Бар болғаны пол столбикасын әкетіммен тоқылады. Мен шарфты 2 жастағы қыз балаға тоқыдым. Қалаларыңыз бойынша кішкене балаларға да тоқуға болады, немесе үлкендерге де тоқуға болады. Тек ұзындығын және де енін өздеріңіз қалаларыңыз бойынша аласыздар. Менде шарфтың ұзындығы 120 см, ал ені 14 см. Шарфты тоқу үшін біздерге жіп қажет болады. Менде Alize Lana Gold 100 грамда 240 метр, 51% акрил, 49% шерсть. Және қайшы сантиметрлі лента қажет болады. Және крючок менде 4 мм. Дайын болсақ сабағымызды бастайық. Видеоны қарамас бұрын, достар, менің каналыма міндетті түрде тіркеліп, видеоға лайк басып, қоңырақшаны басып қойыңыздар. Ең бірінші түйін түйіп аламыз. Түйін түйіп аламыз да. 3 воздушный петля тоқиымыз. 1, 2, 3. 3 воздушный петля. Жіпті крючокқа алеміз. Бірінші петляға крючогымызды кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа алеміз. Бізде крючокта 3 петля. Біз бірінші петлясына өткіземіз. Жіпті крючокқа алеміз. Соңғы крючокта 3 петляға, 3 петлядан өткіземіз. Неке? Жіпті крючокқа алеміз. Неке? Мына петлядан өткіземіз. Яғни манағы тоқылған бірінші петля. Неке? Крючогымызды осы петля өткізіп, жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа алеміз. Мына бірінші петля өткіземіз. Яғни осы бірінші петля деген жерден келесіде өткізетін тоқитын боламыз осы жерге. Жіпті крючокқа алеміз. Крючоктағы 3 петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа алеміз. Мана бірінші петля деген петлядан өткіземіз крючогымызды, жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа алеміз. Бірінші петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа алеміз. Соңғы 3 петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа алеміз. Бірінші петлядан өткіземіз. Мінекей, бірінші петля деген петлядан өткіземіз. Жібімізді іліп бірінші петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа іліп, соңғы 3 петлядан өткіземіз. Мінекей, осылайша біздер тоқитын боламыз. Бұл бізде воздушный петля пол столбик тоқылғандай етіп соны заменять етеді. Яғни егер де осы әдіс қиындау десеңіздер, бірінші воздушный петля тоқып аласыздар өздеріңізге қажетті ұзындықта, онан кейін пол столбик накидімен тоқып шығасыздар. Бірағында осы әдіс ыңғайлы әрі тез тоқылады. Жіпті крючокқа ілеміз. Неке? Мына петлядан крючогымызды өткіземіз. Жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа ілеміз. Бізде крючокта 3 петля. Біз бірінші петлясынан өткіземіз. Жіпті крючокқа ілеміз. Крючокта барлық петлядан өткіземіз. Неке? Осылайша етіп біздер өзімізге қажетті ұзындықта тоқитын боламыз. Неке? Өзімізге қажетті ұзындықта тоқып алайық. Тағы бір рет көрсете жіберейін. Жіпті крючокқа ілеміз. Неке? Мына петлядан өткіземіз. Неке? Жіпті крючокқа ілеміз. Жерден өткізіп, жіпті крючокқа іліп, бірінші петлядан өткіземіз. Жіпті крючокқа іліп, соңғы 3 петлядан өткіземіз. Неке? Осылайша өзімізге қажетті ұзындықта тоқып алайық. Неке? Мен тоқып алдым. Енді келесі қатардан бастап тоқимыз. Бір воздушный петля өзімізге қаратып айналдырып аламыз. Жіпті крючокқа ілеміз. Бірінші петляның артқы бетіне пол столбик накидімен тоқимыз. Келесі петляның артқы бетіне пол столбик накидімен тоқимыз. Келесі петляның артқы бетінен пол столбик накидімен тоқимыз.
Яғни бұл қатарда біздер әр бір петляға, петляның артқа бетінен пол столбик накидым тоқимыз. Естеріңізде болса, осылай біздер шапка бені тоқан болатынбыз. Шапка бенидің видео сабағына сілтемені описание қалдыратын боламын. Егер де со шапкан тоқан болсаңыздар, осы шарфты соған комплект ретінде тоқыласаңыздар болады. Неке осылайша етіп, әр бір петляға, петляның артқы бетінен пол столбик накидым тоқитын боламыз. Осылайша өзіміз қатарды тоқып шығайық. Неке мен қатар тоқып алдым. Енді келесі қатар тоқимыз. Келесі қатар бір воздушный петля, өзімізге қаратып айналдырып аламыз. Бірінші петляның артқы бетінен пол столбик накидым. Келесі петляға артқы бетінен пол столбик накидым. Келесі петляның артқы бетінен пол столбик накидым. Келесі петляның артқы бетінен пол столбик накидым. Келесі петляның артқы бетінен пол столбик накидым. Неге? Бізде әр бір қатар осылай тоқылады. Осы қатар осылай тоқылады және онан кейінгі қатарлардың барлығы тура осылай тоқылады. Яғни бір воздушный петля өзімізге қаратып айналдырып аламыз. Онан кейін әр бір петляның артқы бетінен пол столбик накидым тоқитын боламыз. Неге осылайша етіп бірнеше қатар тоқиымыз өзімізге қажетті биіктікте петляның артқы бетінен тоқитын боламыз. Неге осылайша етіп тоқиымыз. Өте оңай. Әрі тез тоқылады. Осылайша етіп, өзімізге қажетті биіктікте тоқып шығайық. Неке мен тоқып алдым, сонымен біздің шарфымыз дайын. Егер де шарфты кішкене қыз балаға тоққан болсаңыздар, комплект ретінде осындай шапканы тоқып алсаңыздар болады. Шапканың видео сабағының сілтемесін описание қалдыратын боламын. Достар, сіздерге видео сабағы ұнады деген ойдамын. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, комментария қалдырыңыздар. Ең бастысы, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы шығатын видео сабақтар жіберіп алмас үшін қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Келесі сабақтарымызда кездескенше, сау болыңыздар.